Европаның танымал музыкалық шоуы Евровидение 2015 басталды. Былтырғы сайыста Кончита Вурс деген атпен белгілі австриялық Томас Нойверт жеңіске жеткен болатын. Сондықтан биыл 60-шы рет өтетін халықаралық әндер сайысын Вена қабылдайды. Екінші үміткер қала Зальцбург қаржылық себептерге байланысты ресми түрде сайысты өткізуге алмайтынын жариялады. Дәстүр бойынша басында көрермендер былтырғы жеңімпазды қарсы алды. Оның соңынан сахнаға 33 елден жиналған қатысушылар шықты. Олардың барлығын мыңдаған адам қошеметпен қарсы алды. Бірінші жартылай финал ертең, ал екіншісі 21 мамырда өтеді деп жоспарлануда. Сайыс өтіп жатқан елдің өкілі B-Make Max тобы 23 мамырда өтетін финалда өнер көрсетеді.